Сингапурлық компания біздің өңірде фосфорлы тыңайтқыштар шығаратын зауыт салады. Қазақстан-Сингапур бизнес-форум аясында Жамбыл облысының әкімдігі мен Индорама Corporation PTE компаниясы арасында өздері ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Форумға Қазақстан Республикасының премьер-министрі Алихан Смайлов, Сингапур президенті Халима Якоб және тағы басқа 200-ге жуық делегат қатысты. Компания облыс аумағында құрамында фосфорлы тыңайтқыштар шығаратын зауыт салу жобасын іске асыруда жоспарлауда. Жоба құны 250 миллион ақш доллары, қуаттылығы 150 мың тонна түйіршікті суперфосфат өндіру. Жоба аясында 800 жұмыс орны құрылады деп күтілуде. Айта кету керек, Индорама компаниясының әлемнің 37 елінде 150-ден астам өндірістік алаңы бар. Оның ішінде 8 елде 10 тыңайтқыш зауыты жұмыс істеп тұр.